Жаңа Қазақстан құру арқылы өзіміздің осы 30 жылда жіберген кемшіліктерімізді, жіберген олқылықтарымызды соның бәрін жаңа ой елегінен өткізіп, халықтың талқысына салу арқылы мына референдум өткізу алы жаңа міндеттерді біздің алдымызға қойып отыр. Осы орайда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің сөйлеген сөзінде жаңа Қазақстан не екендігіне әділ бір бағасын, нақтылы бір бағасын берді. Мен соған тоқтаймын. Жаңа Қазақстан ол әділетті Қазақстан деді. Біздің халықта соңғы жылдары Қазақстандағы демократияның жоқтығы, елді жемқорлықтың жайлап кеткендігі, заңсыздық, әлеуметтік теңсіздік сияқты мәселелер қатты толғандырғандығын сіздер білесіздер. Ең бірінші жаңа Қазақстан құру үшін конституцияны өзгерту керек деген сияқты талаптарды халық қоя бастады. Қазір Қазақстан Республикасының конституциясында 99 бап болса, соның 33 бабына өзгерістер енгізіледі. Алдағы уақытта президенттің құзыры азайып, парламенттің құзыреті артады. Заңға енетін өзгерісте басымдық берілетін маңызды тұс осы. Енді елдегі барлық шешім мемлекет басшысына келіп тірелмейді. Бұл өзгерістер жаңа Қазақстан үшін аса қажет. Үйісіне үй құрған жүйенің салдарынан туындаған олқылықтар осылай жойылмақ. Президентіміз Тоқаев партияның лидері, жетекшісі болудан бас тартты. Ол орынды, өйткені өздеріңіз білесіздер, бұрынғы кезде сол Нұр Отанның партиясының төрағасы президентіміз болғаннан кейін барлығы сол партияның ықпалында, партияның жаңағы аясында соның қасқабағына қараумен өмір сүрдік қой. Президент бәрінің мүддесіне ортақ қарау керек. Жұрт саясатта болып жатқан өзгерістерге селқос қарайды. Өйткені әр адамның санасында мен ештеңе өзгерте алмаймын деген пікір қалыптасқан. Халықты мұндай ойдан арылту басты мақсат. Заңға енетін өзгерістерде оның ара жігі айқын көрсетілмек. Бүгінде референдумның маңызын түсіндіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осы референдумның байланысты осы жерде жаңа мемлекеттік тілдің мәртебесіне байланысты өзгерістер болады екен. Сол жағын хабарлаймын. Дұрыс сұрағың орынды. Мұны жалпы қазақ қоғамы ойландырып, толғандырып жүрген мәселе, бірақ бұл референдумда әзірге қарастырылған жоқ. Қазір кейбір мәжіліс депутаттары болсын, кейбір қазақ зиялылары болсын, жаңа конституциядан орыс тілін алып тастау керек, мемлекеттік тіл жөнінде жаңа бөлек заң болу керек. Ал сол заң қабылдап, ертең шықты, сол бүкіл қазақ тілінде сөйлеп кететініне сенесіз бе? Бүкіл халықтық дауыс беру 5-ші маусым күні өтеді. Ал оған дейін халыққа заңға енетін өзгерістердің маңызын түсіндіру қажет. Бүгінгі жиналыс өте бір өзекті болды. Себебі, біз өзіміз жалпы айтып жүрген жаңа Қазақстанды құру, жаңа мемлекет, жаңа идея саласында көптеген сұрақтарға жауап алдық. Мен өзімді мазалап жүрген сұрақтарды қойдым, соларға тұшымды жауап ала білдім. Өзгеріс заңнамасында мынандай бір нәрсе маған қатты ұнады. Ол жаңағы депутаттарды халықтың сайлауы, яғни ол басшылықтың отырған адамдарды халық өз адамын жіберсе, халықтың арасынан шықса, ол міндетті түрде өтімді болады және ол халық үшін жақсы қызмет атқарады деген тұжырым бар. Енді жаңа президенттің өзі сайлағаннан қарағанда халықтың бірігіп сайлағаны, жаңа көптің шешімі өте орынды, ақылдасудың өз бір мәні бар деген ойдамын. Ұмсындық Наурызбаева, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.